Азаматтық бақылау жобасы аясында облыс бойынша мемлекеттік қызмет істер департаментінің басшысы Абзал Нұқимов қоғамдық қабылдау өткізді. Қызылорда ақиқат айнасы жастар ұйымының бастамасымен қолға алынған шараға әлеуметтік мәселелермен келген тұрғындар көп болды. Қаршыға Ботабаеваның Өзбекстаннан көшіп келгеніне 4 жылға жуықтапты. Десе де әлі күнге дейін азаматтық тіркеуде жоқ. Соның салдарынан қазір оның не баспанасы, не жұмысы жоқ. Мәселе шешілсе, екі қолға бір күрек тауып күнімді көрер едім, дейді ол. Екі ай пропискаға уақытынша отырдым. Екі айдан кейін бұлар мен тіркеуге алмай болды. Бір күнім өтіп кетті деп. Сонымен мен сол 3 жыл уақыт өткеріп алдым. Бүгін осы мәселен бойынша қабылдауға келіп отырмын. Көмек болады деп отырмын. Бұл ретте мемлекеттік қызмет істері департаментінің басшысы Абзал Мухимов мәселенің заң аясында шешілуіне ықпал ететінін жеткізді. Көпбалалы Манат Жұманбетова да жұмыс таппай қиналып жүр. Мемлекеттік бағдарламалар аясында қолдау болса, белгілі бір кәсіппен айналысқысы келеді. Жолдасының табысы күнделікті ас суынан артылмайды. Жолдасымен жұмыс істейді, бірақ енді оның жолдасын жұмыс істегенмен оның айлық қаражаты квартплатпен кетеді, қарызбен кетеді, сондаймен кетеді. Балдардың киімі кешегі бар, жетпейді ол бір қаражатпен, мысалға. Жұмыс болса деп, енді өзімде жұмыс істесем ба деп отырмын, маған да бір жұмыс болса, табылса, жұмыс істесем, ол да бір жағынан мен де тапсам, сөйтемін, жете ма деп ойлаймын ғой. Абзал Мухимов қабылдауға келген тұрғынның өтінішін жерде қалдырмады. Өрлеу бағдарламасы аясында қаржылай қолдау алуға көмектесетінін айтты. Қоғамдық қабылдау халықтың бір барометрі сияқты. Жүрде көтеріліп отқан мәселен жаңа өздеріңіз көріп отқандай, жер мәселесі, пәтер мәселесі, жұмыссыздық мәселесі. Сонымен қатар мына орта және шағын кәсіпкерлікті дамытуда кейбір орын алған кедергілер туралы да мәселелер көтеріліп отыр. Әрине шешу жолдары бар. Бұл бағытта біз жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп бізде қосып отырып жұмыс жасайтын боламыз. Мына азаматтық бақылау жобасының аясында біздің департаменттің басшысынан бастап барлық қызметкерлері, сонымен қатар әдеп жөніндегі кеңестің мүшелеріне дейін біз осы мәселеге тартамыз деп отырмыз. Төрт баланың анасы Анна Телжанованың да жағдайы мәз емес. Тұрақты баспанасы болмағандықтан жалдамалы пәтерде тұрады. Балалардың жәрдемақысымен күнелтіп отыр. Жұмыс іздеп бармаған жері, қақпаған есігі қалмағанын айтады. Енді міне қоғамдық қабылдауға келді. Я пришла сюда попросить помощь. Мен бұл жерге көмек сұрап келдім. Қиналып кеттім. Үй кезегінде тұрғаныма біраз болған, кезек жылжымайды. Соны бақылау қалса, өткені біздің мемлекеттен қолдау болып, үй аламыз ба деген үмітіміз зор. Одан бөлек жұмыс мәселесін айтқан едім. Бүгін оғанда көмек болатынын естіп қуанып отырмын. Аннаның жағдайынан хабардар болған мамандар мемлекеттік бағдарламалар аясында оны қайта оқытып, мамандық алуына қолдау болатындығын жеткізді. Жалпы бұл күні қабылдауға келген тұрғындардың талап тілегі мен ұсыныстары ескерусіз қалмады. Барлық мәселенің шешілуі жіті бақылауда болмақ. Арайлым Байжігітова, Алмат Меңдібаев, Қанат Махамбетов, Қазақстан, Қызылорда телеарнасы.